Жазды күн шілде болғанда, көкорай шалғын бәйшешек ұзарып өсіп толғанда, күркіреп жатқан өзенге көшіп ауыл қонғанда, шұрқырап жатқан жылқының шалғыннан жоны қылтылдап, ат, айғырлар, биелер бүйірі шығып ыңқылдап, суда тұрып шыбындап, құйрығымен шылпылдап, арасында құлынтай айнала шауып бұлтылдап, жоғары төмен үйрек қаз ұшып тұрса сымпылдап, қыз келіншек үй тігер бұрала басып былқылдап, ақ білегін сыбанып әзілдесіп сыңқылдап, мал ішінен айналып, көңілі жақсы жайланып, бай да келер ауылға аяңшылы жылпылдап, сабадан қымыз құйдырып, ортасына қойдырып, жасы үлкендер бір бөлек кеңесіп күліп сылқылдап, білімділер сөз айтса бәйге атындай аңқылдап, өзгелер басын изейді әрине деп мақұлдап. Өткен күннің бәрі ұмыт, қолдан келер қайрат жоқ. Бағанағы байғұс шал ауылда тұрып күледі қошемет қылып қарқылдап.